13-ші сөз. Иман деген Алла Табарака ва Тағаланың шәріксіз, ғайыпсыз бірлігіне, барлығына ва әр түрлі бізге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам арқылы жіберген жарлығына, білдіргеніне мойын ұсынып инанмақ. Енді бұл иман дерлік инануға екі түрлі нәрсе керек. Әуелі, не нәрсеге иман келтірсе, соның хақтығына ақылы бірлән дәлел жүргізерлік болып, ақылы дәлел испат қыларға жараса, мұны яқини иман десе керек. Екіншісі, кітаптан оқу бірлән, яки молдалардан есту бірлән иман келтіріп, сол иман келтірген нәрсесіне соншалық берік боларға керек. Біреу өлтіремін деп қорқытса да, 1000 кісі 1000 түрлі іс көрсетсе де, соған айнып, көңілі қозғалмастай берік болу керек. Бұл иманды иман таклиді дейміз. Енді мұндай иман сақтауға қорықпас жүрек, айнымас көңіл, босанбас буын керек екен. Яқини иманы бар деуге ғылымы жоқ, таклиді иманы бар деуге беріктігі жоқ. Я алдағанға, я азғырғанға, я бір пайдаланғанға қарап, ақты қара деп, я қараны ақ деп, өтірікті шын деп ант ететұғын кісіні не дейміз? Құдай Тағала өзі сақтасын. Әр нешіп білмек керек. Жоғарғы жазылмыш екі түрліден басқа иман жоқ. Иманға қарсы келерлік орында ешбір пенде Құдай Тағала кеңшілігімен кешеді дағы демесін. Оның үшін Құдай Тағаланың ғафуына, яки пайғамбарымыздың шафағатына да сыймайды, мүмкін демес. Қылыш үстінде серт жоқ деген, Құдай Тағаланың кешпес күнәсі жоқ деген жалған мақалды қуат көрген мұндай пенденің жүзі құрысын.